Гавшевтер әулеті Шымкентте қаншама ғасыр жасап келеді. Бұл отбасының ерекшелігі көп ұлтты. Әулет анасы Галина Михайлқызының әкесі Қытай, анасы орыс, өзі мордвин ұлтына келін болып түскен. Үш жылдың анасы перзенттерін мақтан тұтады. Соның бірі әріптесіміз Константин Гавшев. Галина әже ұлтын сұраған адамға қазақстандықпын деп айтады екен. Қазақстандық. Менің ұлтымды көбі татар, қазақ, өзбек деп әртүрлі ойлайды, ал мен оларға өзімді қазақстандықпын деймін. Өткені бір жерде өмір сүрген ұлт өкілдері бөлінбеу керек, олар бір шаңырақтың астында тұрады ғой, сондықтан да біз бәріміз бір елдің азаматымыз. Кішкентай-кішкентай қана жаям. Ксения Гавшевтер отбасының келіні, әкесі қазақ, анасы орыс ұлтынан. Қандай қонақ келсе де ұлттық тағам ет асып қарсы алады. Ал күнделікті ас мәзірі интернационалды, түрлі ұлттың тағамын дайындайды. Қазақстанда тұрамыз ғой. Тем более оңтүстікте біздің үйде өзім төркінімде жей істейтініміз. Сонымен осы үйге түскелі бері тоже жей істейміз. Енді тек ет тамақ болмаса да жаңағы көбінесе қамырдан жасалған тағамдар, манты, нан салма дегендер сияқты. Нарын деген сияқты. Сонда үйреніп қалғанбыз. Сол осындай. Ксенияның күйеуі біздің әріптесіміз Константин екеуі бала кезінен бірге өскен. Айтуларынша көрші тұрыпты. Әріптесіміз көрші қыздың жүрегін жаулау үшін көп тер төккен. Шымкент қаласы олар үшін тамаша естеліктерге толым екен. Сондықтан да Шымқаланы ешбір жерге айырбастамайды. Учился здесь до 9 класса. Мен Шымкентте тудым. Балабақша, мектеп, жоғарғы оқу орнындағы қызыққа толы кездерім осында өтті. Барлық жақыным осында. Тамаша отбасыны да Шымқалада құрдым. Қазір 4 баламыз бар. 5-ші сәбиімізді күтіп жүрміз. Сол үшін де Шымкентке ешбір жер жетпейді. Көп ұлтты отбасының достары да әр алуан. Сондықтан болса керек, қаншама ұлттың ұлттық мерекелерін әрдайым атап өтеді. Жанерке Құмар, Абзал Тұрабеков, Талғат Әбдінәбиев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.